жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Осы 2022 жылы маусымның 5 күні ата заңымызға референдумдар қабылдап, өзгерістер енгізіп, біздің президентіміздің жарлығы бойынша жаңа заңдар еніп жатыр. Сол жерде президентіміздің айтқан сөзі бізге ұнады. Яғни менің бастығым халық. Менің басшы құрамдарым халық. Сіздер. Қызметкерлердің бастықтары өздерінің бастықтары, министрлері. Я біз бөлек тембейміз, сол заңмен жүреміз. Бізге заң шеңберінен шығуға тыйым салынып, шықпаймыз. Заңмен жүреміз, білесіздер. Және заңмен жүруге шақырам. Мен біреуді ұятқа қалдырып, біреуді масқарасын шығарайын деп жүргенім жоқ. Яғни менің күресіп жатырған заңсыздықпен күресіп, сыбайластыққа қарсы күресіп, белсенділік танытып жүрген жайым бар. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Тура біздің президентіміздің айтқандай. Енді осы жаңа Қазақстанның құрылуына президент, министрлер ғана атсалысу емес, біз де атсалысып, белсенділік таныту керекпіз, ағартушылықпен айналысу керекпіз. Иә, тағы айта кететін, заң бәрімізге ортақ, заңмен жүріңіздер. Полиция қызметкерлері, сіздердің құлақтарыңызға да алтын сырға, заңмен жүріңіздер. Біз түсіре береміз, тоқтамаймыз, түсіре береміз. Қашан заң барлығы орнықтырылмағанша. Тура біздің Шымкент қаласында қазір полицейлеріміз өте тамаша. Заңмен толықтай жүреді, толықтай келіседі заңның мәселелерін айтатын болсақ. Например, Алматы облысы, Тараз, Жамбыл облысы сияқты емес полицейлеріміз. Енді мен ұзақ жерлерге онша барып көрмедім. Ары қарай барып, оны да қабылдайтын боламыз, көретін боламыз. Басқа сол заңсыздыққа полицейлер түсіп қамауын қайтарам, сол себептен шығарам. Және басқа жүргізушілер осы іс-әрекетке түсіп қалмауын, заңсыздыққа түсіп қалмауын қайтару мақсатында осында видеолар шығарып жатамыз. Құрметті оқырмандар, біздің каналымызға тіркеліңіздер, таратыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Сіздердің комментарий қалдырып, лайк басып, таратуларыңыз көптің көруіне себеп болады. Өздеріңе қалаған жақсылықты басқаларға да қалауды үйреніңіздер. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар. Біз біргеміз. Құрметті оқырмандар, қоса айта кететін нәрсе, сіздерге арналып шығарылған жүргізуші мүддесі кітаптың 2-ші бөлімі шығып жатыр. 18-ші маусымға дейін акциямен сатылып жатыр, жеңілдікпен. Қазір WhatsApp нөмірін қалдырам. Соған жазсаңыздар, админдер жауап береді. Сол WhatsApp нөмірде Каспи Голд бар. Жарнасын төлесеңіздер, 18-інде электронды түрде кітапқа ие боласыздар. Жол жүрісі қағидасының көп пайдалары жазылған. Өз құқықтарыңызды қорғап, мүдделеріңізді қорғап, білім деңгейлеріңізді көтеріп жүргендеріңіз біздің қазақстандықтар үшін өте үлкен пайдалы. Нарлем телефон. Кішкене айда, айда. Телефон. Я телефон, аноны бендік тұрып айда. Өшекке тоқтасақ бола ма, инспектор? Тоқтасақ бола ма? Бір жәрдеміңіз керек көп, тоқтайсыз ба? Жәрдем? Иә. Енді бүйт сөйлесіп бейтін шығармыз енді. Тоқтаңыз. Иә, достан түсіңіз. Дугаларыңыз мықты ғой. Ассалаумалейкум, жақсы қалайсыздар? Амансыздар ма? Бір ай алдын келген кезде кім еді аттары? Олжас. Олжас таңы? Сағат па? Сұңғат па? Сұңғат. Жоқ, сағат. Капитан полиция Адаспаев, Рауан, Қанатұлы, тоқтатыңызшы.
06 01 20 24 старший инспектор кулыс басты. Командир, тоқтаңыз, бір тұрыңыз, бір көрет алайын, не? Раван, неге қауіпсіз белгісін тақпай келеді? Ау. Қауіпсіз белгісін неге тақпай келеді? Аяқтан шықтық. Сонда қағаз. Қай жерден шықтыңыз деген жоқ, не үшін тақпай келеді? Все-все тағамыз келеді. Тақпай келді ме? Бізде видеода тұр ғой. Все-все айтыңдар, шықтық. Ескерту қалдан қас тағымдан шықтық. Мен бір сұрақ қой. Аға лейтенант Керімбек, командирдің батальон. Атыңыз? Жүсіп Көрбайұлы. Жүсіп, машаллах. Қалайсыздар, амансыздар ма? Жаңа көлік құтты болсын. Алла берекелетсін істеріңізді. Өздеріңізді мініп алыпсыз. Иә, сіздерге қызығып мініп алдық қой. Не ғой? Бұның анада бір осыдан бір ай алдын келген кезде сұңғат, кімет анадағы бір ай алдын келген кезде кімет аттары? Олжас. Олжас тағы? Сағат па? Сұңғат па? Сұңғат. Жоқ, сағат. Тәуіпші, жүсіп, біз солармен сөйлескен кезде, олар басшы құрамдарға жеткереміз деп, мынаның пероборудованың екенін. Пероборудованың? Иә, мына құрылғының. Пероборудованың екенін мен дәлелдеп бердім ба саңмен? Танып тұрған шығарсыз. Есім Асқат болады, Асқа-Асқа дейді. Енді бізге қазір қажет техпаспортыңыз шығар. Сол жерден. Сұрақтың барлығын біздің басшы құрамымен. Дұрыс қой, енді басшы құрам қолымызда. Немен, жазбаша түрде. Сіз сонда көрсетіңіз бе техпаспорт? Жібердіңіз бе затын? Мүмкін техпаспортыңыз жоқ шығар. Неге техпаспортың бар? Бар ма? Мен мен айтып отырмын, мен қазір нақты айтып отырмын. Техпаспортыңды ал дедім. Техпаспорт алсын? Техпаспорт алсын? Жоқ, мен айтып отырмын, мен жараларыма зеленка мен бинт керек еді. Демеші де, жасап отырмын да. А, әлі қышып атыр ма жара? Е. Бір жара шығып кетті ғой Алматыға келіп, үстімізге. Ал, мына неге мына шөмірлет деген сәуметтік дейтін бар рекламада. Бізге осылай берді. Қараңыз. Ұлықбек пен кім? Ұлықбек. Ұлықбек осылай келді бізге. Осылай алдық, бізге осылай берді. Тап берді. Е, мұндай бір атыңыз келсем бола ма? Рауан. Рауан Мырза, мен есім Балықбаев Асқат болады. Асқа-Асқа деп қазір көпшілік. Бұл көлік құралы мемлекеттік көлік құрал. Сіз мемлекетке қызмет ететін адамсыз. Сіз бе? Біздің құқығымызды қорғайтын. Сіз реклама жасайтын емес. Екі арасында кішкентай тонкустар бар, түсінбейтін жағдайлар бар да, оны халық енді-енді түсініп келе жатыр. Сіздерге мынаны басқаруға тыйым салады. Просто Chevrolet компания бар ғой, жібереді да, ана өзінің құтығы жібереді да, түсініңіз ба? Например, мына жерің Адидас деп жазып қойса бола ма? Мына кепкіге болмайды ғой. Тура сол сияқты, тура сол сияқты, түсініңіз ба? Түсіндіріп бере алдым ғой сізге. Түсіндім, түсіндім. Иә, соны қазір мынаны алып тастау керек или өшіріп тастау керек та, түсініңіз ба? Мынаны алып басқа, иә, басқасын, иә, иә, машалла, машалла. Соны айтып отырмын. Мынаны реклама ретінде жүреді дейді. Иә, осыны алып тастап орнына қара рамка дейді. Кәдімгі обычный. Обычный рамканы біздікін дейді. Иә, біз реклама. Қазір обкат деген шығар бұл. Жаңа машина. Иә, неден? Қалай шықты солай неғып тұр ғой. Жаңа машинамен құртыпсыздар ғой алдын. Неге? Рұқсатсыз. Біз техпаспортын көрейік. Ол сұрақты біздің басшылықпен жаңағы келісім арқылы өздеріңіз. Алтша айтсақ, халық сізден техпаспорт талап ете алмай ма, соған жауап беріңізші. Техпаспорт? Иә, сіз полициясыз. Полиция қызметкерісіз. Біз көрсек бола ма? Біздің полиция қызметкерлері, біздің қаражатқа алынған қандай көлік құралын басқарып жүр, например, мынаған менің тікелей қатысым бар, потому что менің қаражатым алынған көлік құралы ғой, түсініңіз ба? Сіз ресми түрде, мен сөзіңізді бөлейін, ресми түрде әрбір біздің басшылыққа неғып жасыңыз, сол арқылы ол кісілердің мен сізге бір комментировать ететін басқа қылатын не жоқ, рахмет. Әрбір халық ресми түрде жүре ма? Аға лейтенант, аға лейтенант, мен капитаннан үш рет төрт рет сұрадым да, аптешка зеленка беріңізші. Зеленка, одан кейін ана не бар ғой, бетше. О, ашылмапты ғой машала. Көмекке новый жүгінбеген сияқты ғой. Иә, иә. Өтініш жазсам, иә, иә деп тұр.
Әлі тұр да. Бұлардың срогы қалай екен? Сенбесеңіз, жарамды көрсетейін. Мен керек пе сізге? Зеленка керек. Бит те керек, зеленка да керек. Зеленка жоқ ішінде. Ясып, ну, неге антисептик? Бактерияңызды не қылады? Зеленка. Yok, hazır açtım. Ne kadar bitti lan? Tak tak yaptım. Hiç dinle yok. Aşin aldı. Prosta bana, na ana surokun kırık şana antiseptik. Yani canga bağlanan, canga maşın diye canga sen biri tutta. Siz bu surokun varlı, başlıkla varlı bir var mı? Gördün mü? Siz de gördün mü? Yok. Ya gördün de, sözün. Gördün şasa, kumun kravatında. Ya, ben sizin gibi. Gördünüz mü? Biz aittiniz. Yok koyun da zilen kuruz. Antisept paydalanmakta indi. Antisept paydalanmakta. Çarsan işte bu şovu. Asfat Mirza. Siz bu yerde. Bir kolun da cüvayın da. Kolumuzda. Niye mi sizin dövmek emez? Beni niye talap yok kolun cüvayın da indi. Yine benim polisyenlerim bakan kanday kısmet atlara kürük de indi. Kolumuzda antisept şöpleri alalım. Ya bırak onu sorun kürük. Mümkün kerasiyle sesin herkesi var çıkar. Siz mi? Sorun kürük. Мед учреждениеда сизге ыңгайлы справкасын алып сөйгөндөн кийин барып берүү керек. Негизи аптечкага сизди апарып көрсөтөм. Аптечкага поликлиникага барайын. Жок, жок. Жок, ондай эмес, аке, ондай эмес. Мед учреждениеде справка сурап турган жок. Жарайды, эгер справка катты көрсөткүңүз келип турса, техпаспорт көрсөтүңүз болот. Мына оборудованиялар бекитилген ба, бекитилмеген ба? Просто мен айтайын деп отурган. Көчөсү 185-чи Б деген адрес боюнча Алматы калаасынын кадрлык полиция департаменти бар. Братан, министрден сурайм, мына бул дейт Ахметжановдун сурайм. Просто сиздердин иштеп аткан аракеттериңиз заңсыз. Халык ГБО койса, ГБОга апарыңыз дейсиздер. Бул эртең коям дейт. А сиздер де сүйүп эртең коям деп жүрөсүздөр. Коюлмаган, коюлмаган демек. Ресмий түрдө келиңиз. Биздин жанагы неге? Өзүбүздүн департаменттерге, орталыкка келиңиз. Сол кезде сиздин алдыңызда мүмкүн жанагы кызметтик органдар өзүбүздүн жана пресс-служба дейт го, солар өздөрү көрсөтөт. Жакшы. Дал азыр кызметтен келе жатырбыз. Сиздин убактыңыз жок. Планшет барбы? Уруксат болсо. Планшет барбы? Планшет? Я. Кандай планшет? Мынау. Каттама бар. Барбы? Алып чыксыз ба? Сизге эмне кажет эле? Мына урматтуу окурмандар, биздин полициянын кызматкерлери осындай кызмет аткарат. Мен мына номерин урайын деп атырмын. Мен, например, мынанын незаконный действиясын тауып турмун да. Мына караңыз, Акимчилик бузуучулук кодексинин 31-чи бабына сайкес, сиз көлүк куралын жарамсыз көлүк курал башкарып жүрсүз. Жарамсыз жарамдуу экенин сиз кучатты текшергенде кандай? Я, энди көрсөтпөй атсыз го. Мен сизге тагып атсыз, бир кылмышты жасырып атсыз. Кандай? Караңыз. Мен ошо менин күзрөттүлүгүмө кирмейт сизге. Сиз көчөдөн келип, мен кезилген адам текшерген эмес. Сиз башына курамга 29-чу бапты окуп берейин ба сизге? Обществом, я? Без толк бага бере аламыз го, бакалай аламыз. Сиз көмөк сурадыңыз, кандай көмөк керек? Мен осунун билгим келип тур, осу көмөк. Жок, энди бул осылай бизге курастырып берди. Жок, көрүп да элсиз сону. Я. Ол сага башын пистолетти алып тур, ат любойунда аса бересиз. Кичине жолдо. Мына жерде үлкен жол. Раван Мырза. Бастык заңга каршы сүйлөмөйт го. Башын курамдар. Аллага шүгүр, я. Мен шуну айтсам, мүмкүн ол кыз билмейтин чыгар. Жеткиликсиз сизге. Көрүп да техпаспортту. Мен башка эчтеңе сурап аткан жокмун го. Силердин заңсыз бир гранатомет сурадым ба, мылтык сурадым ба, пистолетин берип туруш дедим ба? Например, техпаспорт кой субханалла. Не сурап атырмын башка? Эсиңиз Асхат деп. Асхат. Асхат. Мен бул жерде заңсыз эчтеге турган жок башка. Заңсыз турган жок ба? Сиз мен заңды деп ойлойсуз. Ал заңды деп ойлойсуз го. Энди осылай бизге коюп берди. Заңды деп турсуз го. Заңды деп турсуз го, я? Мен заңды деп турсуз го. Заңды го, Раван. Раван, кавсыз билгиси такпат. Раван, мен заңды деп турсуз го. Демек, заң менен катып жүрүп атыз го, я? Жок, мен сизге заңды таасир жайында жок. Например, сизде каттама барбы? Жок, эмне барбы? Планшет барбы? Афаш, мына кисиге каттама толтуруңуз. Миндетти түрдө бар. Болду, толтуруш керек бизге. Я. Толтурсаңыз энди каттама. Сиз түшүрмөк болсуз. Жүрөк шакыш. Жүрөк жүрөк. Мен осы түсіндім, неге өзінің құжаттарын түсіруге болмайды дейді.
Негізі де? Жасырмай қойдың болатын болса, әлде грип тұрады ғой, дейді ше. Сүрбі болмайды. Жоқ, бұны секретті заң бойынша болмайды. Қайдан шығады? Бұны сіз не видеоға түсіруге болмайды. Сіз заң қорғаушысыз, айтсаңшы, бабы, мынандай кодексті. Сіз юристсіз ғой. Сіз үшін біз көрсеттік қой, сіз таныстыңыз. Сүрбі жоқ. Енді өзіңіз айтқандыңыз ғой енді, заңға сәйкес деп. Қай заңға сәйкес? Сіз заңды қатты біледі екенсіз, заңға сәйкес неғып белдік тағып жүрмейсіз? Беске түсіндіріп айтатын, анеден шықтып, енді үміт кеттім. Қай жерден шықсаң да, например, не үміт кеттім деген не, заң жауаптылықтан босата ма? Сатып жүре аласыз. Босата ма? Жоқ, босатпайды. Босатпайды ғой, не енді оны сонша анандай қартамыз. Мына номер қазір қараңыз. Бізде Андреевский приказ. Мына номер қай жерде тұру керек? Міне, мына жерде тұру керек. Бұл былай қимылдамау керек. Шықпау керек. 10 сантиметр бері қарай шығып тұр. Неге шығып тұр? Көрейік та сол техпаспортты. Техпаспортта бәрі әдемі жазылады. Техпаспорт жазылады ғой техпаспортта. Звондадың ба? Қашын дау, Раван. Жол жүрісі қағидасы бойынша жүргізуші жағындағы айна тазалағыштың ауласында сызаттың болмау керек деп келеді. Сызат деген жан. Нүктелер, точка, жарық, бәрі кіреді, трещиналар ше. Енді мынау сызатқа жата ма? Ол сызатқа, ол жаңағы... Сәл әрлеу қой, сәл әрлеу. 9 сантиметрден аспайды ғой. А? 9 сантиметрден аспайды ғой. Қай жерде жазылды 9 сантиметр? Жоқ, қараңызшы, кедергі жасап тұрған жоқ. Жақсы, 9 сантиметр қайдан алдың сен? Кәдімгідей өзіңнен бірдеңені айта береді екенсің, Рауан. Қайдан алдың? Айтса енді мынандай заңға сүйеніп айтып отырмын деп. Мен заңгермін, например, мен естімеген 9 сантиметр. Мүмкін мен ақымақ шығармын, білмейтін шығармын. Мен сізді шын ақымақ деп айтқан жоқ қой? Білмейтін шығармын мен. Сен қайдан алдың 9 сантиметр деген не ол? Рауан, қайдан алдың 9 сантиметр? Неге айтып отырсың оны? Жоқ, қарасаңшы, қарап тұрмын. Рауан, қаласаң соттасамыз. Сот біздің заңда сен алдында обзорын жабу керек деп қойған жоқ. Мынаның айналасында деп тұр мынаның. Соня Чиски. Көрдіңіз ба? Соның ауласында деп тұр. А сен соның ауласына жабыстырып қойыпсың ғой. Сәл ары жабыстырсаң болады, супер болады. Тартыспай, 9-10 демей. Қайдан алдың 9-ды? Шақырдың ба? Болды, онда уақытша өшіп тұрам. Құрметті оқырмандар, біз қазір Арман ағаға бір жәрдем керек болды, зеленка керек болды да. Қолынан мынандай бір үлкендеу жара болды. Соған зеленка жағуға қазір көрдіңіздер, аптечкасын аштық. Ішіндегісін көрсеткісі келмейді. Біздің қаражатымызға алынған мүлікті көрсеткісі келмейді, бұл бір. Екіншіден, ішінде ештеңке жоқ қой, бір антисептиктен басқа. И бинт бар екен, и перчатка бар. Там даже дәрі-дәрмек жоқ. Бұлар кімге жәрдем береді сонда? Мынау қандай тендермен ойнатқан ана аптешканы? Әшейін далбаса нәрсе ғой ана аптешка. Біздің қатын көпір базарда 500 теңгеге сатылады сол. Ішінде ештеңе жоқ. Полицейлерді алдау үшін салып жүреді кейбір водительдер. Бұлар кімді алдайды деймін да? Бұлар халықты алдай ма сонда? Түсінбедім мен. Құрметті оқырмандар, мына жерде айқайлап сөйлеп отырған қыстың бойы ғой. Бүгін жүк көлік құралдары өте көп, көлік құралдары өліп жатыр. Мақсатта айқайлап сөйледім. Әрине тамағым кішкене қырылып қалған, сол кешіріп қойыңыздар сіздерге. Құрметті отандастар, біз көлік құралымызға ГБО салатын болсақ, оны көлік құралын тіркелу куәлігіне, яғни техпаспортқа ұрмайтын болсақ, бізді заң аясында шара қолданады мына кісілер, мына полициялар. Ал өздеріне келгенде мынау переоборудованный, міне мынау переоборудованный, знакты жасырып қойыпты, маркасын, көлік құралының маркасы көрінбейді. Мен айтып жатырмын, әкімшілік бұзушылық кодексінің 31-ші бабына сәйкес бәрі көрнекті болу керек. Сендердің жұмыстарың көрнекті десем, техпаспортты көрсет десем көрсетпейді. ГБО-ны ұрып алып жүре беріңдер онда. Бола ма сондай? Әділетсіздік мыналар тарапынан. Именно жаңа айтады. Письменный жазып, бастықтардан сұраңдар дейді. Онда біздер ГБО-ны
Эстоға барып көр, Эстодан сұра деп айтайық. Мына машинада ГБО бар, оформ тетіп бер деп атым да. Оформ тетіп бер. Техпаспортқа ұрылмаған деп атым. Тура екеуіміздің үкіміміз бар. Полицейский машина мен мына машинаның үкімі бар. Не себептен көрсетпейді? Мына әділетсіздік. Әр бір нәрсені айтып қашып жатыр. Бастыққа барып шешіңдер дейді, бастыққа барыңдар дейді. Бастыққа не деп барамыз? Бірдеңе шеше алмаса немені айлық төлеп отырмыз бұларға? Не себептен жүр қалада көліктерімізді салғырлап? Бастық шешетін болса тікелей бастыққа бармаймыз ба? Бастықтың алдына кіре алмаймыз ғой. Ол әділетсіздік негізі. Шешетін үміттен сұрақ. Міне құрметті оқырмандар, мына көлік құралы қазір бұларға келетін болсақ, енді әрине әркімнің өзінің қалтасына ауыр соғады, бірақ мына полиция өте тамаша полиция. Басқа қарапайым халыққа парға бағана белдікке толтырмаймын деп айтып жатыр. Қара басы өзі енді кешірім беріп жібереді, рахымшылық бұларға қайтарылады. Иә, шынымен қайтарылады, рахымшылық. Проблема жоқ. Белдікке кетесіз, болды, бисмилла. Бірақ мынаны точный нүкте қою керек. Белдік жақпағаны шешеді. Еркекше мойындаған үшін мен сізді жақсы көріп тұрмын. Белдік тақпағаныңызша ұмытып кеттім деп тұр. Ол проблема жоқ. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Осы полицияның істеген іс-әрекеттері дұрыс па? Сіздердің ойыңызша қалай ойлайсыздар? Қалай ойлайсыздар? Өзі кешірім сұрап тұр. Өзі кешірім сұрап тұр. Мен белдік тақпай өлдім, кешіріп қойыңызшы, ұмытып кеттім дейді. Жарайды, бисмилла деп ұмыттық, мақұл, толтырмайық. Бірақ дуғаға толтырайық та, хаттама толтыратын протоколды алыңыз, бағана планшетті. Техпаспортты алыңыз, көрейік. Болмаса планшетпен алып номерді енгізіп баз данныйға, оның бар жоқтығын анықтайық. Айрықша белгілерінде бағана особо отметка деген бар, 13-ші пунктінде келеді ғой техпаспорттың көлік құралын тіркелу куәлігінің. Сол жерде дуга бар ма, жоқ па, соны көрейік десек, одан да кешірім сұрап жатыр. Сөйтіп айтады, мен де толтырмаймын ғой дейді, мен де көпшілікке толтырмаймын ғой дейді. Енді сол полицияға біздер хаттама толтырмағанымыз дұрыс па, дұрыс емес па, қалай ойлайсыздар? Төменге комментарий қалдырыңыздар. Рұқсат болса деп рұқсат сұрап кетіп бара жатыр. Болды, бұлардың қызметіне ешқандай кедергі келтірмейміз. Саулықтарыңыз тілейміз. Кешірім сұрады белдігіне. Демек белдікке кешірім сұрап жүре берсек болады екен, оборудованиедан жасай берсек болады екен. Біздің генералдарымыз соны көріп біліп отырса, демек енді білмеймін мен. Ары қарай. Құрметті оқырмандар, жай қарапайым халыққа келген кезде переоборудованный көлік құралын тіркелу куәлігіне, яғни техпаспортқа айрықша белгісіне бекітілу керек. ГБО бар, дуга бар, багаж бар, тағы бірдеңкелер бар деп, е? Түсіңіз керек дегендей. Ал өздеріне келген кезде көзді жұмақ алу керек. Сіздер қалай ойлайсыздар? Комментарий қалдырыңыздар. Көрейік, адамдар не деп ойлайды екен. Е, Жүсіп, поворот. Хотя бұрылғанда, орын ауысқанда поворот жақсы. Жақпадың, артыңнан түсіріп отырмын. Қайта алдамай ақ қойшы енді. Қой, бір екі рет алдадың қан жерде. YouTube'a çıkar bir. Ekonomik saydasanızlar bilet çıkarsa. Bir meganda 2 ret janatta. E özü orman. Yok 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 ol. 2 ret de janbat. 1 ret de 0 ret de janbat. Ye ya ana erkekçe kabulda berensiş. YouTube'a çıkardın. Yusuf. YouTube'a çıkardın. Koreasın koy.